Тәуелсіздік күніне орай бүгін парламент сенатында салтанатты жиын өтті. Онда жоғары палатаның бірқатар депутаты мен аппарат қызметкерлері марапатталды. Президент жарлығымен еліміздің әлеуметтік экономикалық мәдени дамуына зор үлес қосқан азаматтарға парасат және құрмет ордендері, ерен еңбегі үшін медалі табыс етілді. Өз құттықтау сөзінде сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев тәуелсіздік туын көтерген сәттен бергі аралықта жеткен жетістіктерге тоқталды. Мемлекет басшысының көрегендігі мен дер кезінде қолға алынған саяси экономикалық реформалар арқасында Қазақстанның бүгінде бедел қуаты жоғары. Ендігі кезекте Қазақстан 2050 стратегиясы шеңберінде елбасы айқындаған жаңа экономикалық саясатты жүзеге асыру міндеті тұрғандығын атап өтті сенат төрағасы. Асқан көрегендікпен алысты болжай білген бұл сындарлы саясат әлемдегі экономикалық саяси дағдарыстарға қарамастан мемлекеттің тұрақты экономикалық өсімін қамтамасыз етуге, халқымыздың әл-ауқаты мен өмір сүру сапасын жақсартуға, әрбір қазақстандықтың әлеуметтік қорғалуына бағытталған нақты бағдарлама.